сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қысқаша көбейту формулаларының көмегімен өрнектерді түрлендіру оқу мақсаты алгебралық өрнектерді қысқаша көбейту формулалары арқылы көбейткіштерге жіктеу өткенді қайталау мақсатында сәйкестендіру тестін орындайық ол үшін қысқаша көбейту формулаларын есімізге түсірейік екі өрнектің айырымының квадраты екі өрнектің қосындысының квадраты екі өрнектің квадраттарының айырымы екі өрнектің кубтарының айырымы екі өрнектің қосындысының кубы екі өрнектің кубтарының қосындысы екі өрнектің айырымының кубы тексерейік дұрыс жауап берді деп ойлаймын көп көпмүшені көбейткіштерге жіктеудің мынадай тәсілдері бар ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару топтау тәсілі қысқаша көбейту формуласы кейбір есептеді шығаруда бұл тәсілдер қайталанып қолданылуы мүмкін мысалдарды қарастырайық бес а ның квадраты азайтылған бес б ның квадраты немесе бес а квадрат пен бес б квадраттың айырымы ортақ көбейткіш бесті жақшаның сыртына шығарайық сонда жақша ішінде екі өрнектің квадратының айырымы қалады бұл бізде қысқаша көбейту формуласы нәтижесінде бес көбейтілген а мен б ның айырымы көбейтілген а мен б қосынсы қосындысы келесі мысал x y, квадрат қосылған x квадрат y куб ортақ көбейткіш x y квадратты жақшаның сыртына шығарамыз жақша ішінде бір азайтылған x, y қалады келесі мысалды қарастырайық а ның екінші дәрежесі азайтылған б ның екінші дәрежесі азайтылған а қосылған б ең бірінші а азайтылған б ны жақшаға аламыз таңбалар ережесін ескереміз әрі қарай екі өрнектің квадраттарының айырымын қысқаша көбейту формуласын есімізге түсіріп екі жақшаға жіктейміз ортақ көбейткіш а азайтылған б ны жақша сыртына шығарамыз сонда бізде нәтижесінде а мен б ның айырымын а б және бір сандарының қосындысына көбейтеміз жаңа тақырыпты бекіту мақсатында бос ұяшықты толтыр тапсырмасын орындайық а квадрат азайтылған сегіз а қосылған он алты азайтылған б квадрат бұл жерде а квадрат азайтылған сегіз а қосылған он қысқаша көбейту формуласына келеді яғни а мен төрттің айырымының квадраты сонда бұл жерде бос яшықта төрт саны болады дұрыс жауап берді деп ойлаймын сіздерге жұмыс парағындағы тапсырмаларды ұсынамын білімді бекіту мақсатында білім ленд сайтында тест тапсырмасын ұсынамын бүгін сендер алгебралық өрнектерді қысқаша көбейту формулалары топтау тәсілі арқылы көбейткіштерге жіктеуді үйрендіңдер сабаққа қатысқандарыңызға рахмет сау болыңыздар